Павлодар облысында маса дер нәсілдерін әуеден улау жұмыстары басталды. Бұған 2 АН 2 ұшағы пайдаланды. Облыс бойынша өңделетін аумақ 7000 гектарды құрайды. Оған барлық жағалаудағы аудандар мен Павлодар маңындағы ауылдар кіреді. Толығырақ келесі бейне материалда. Сала мамандардың мәліметінше, бір ұшаққа 1200 литр ертінді сыят, ал 1 гектарға 10 литр ертінді жұмсалады. 45-50 минут ішінде 120 гектарға дейін аумақ өңделеді. Жоспар бойынша бір күн ішінде 5000 гектарға дейінгі алқапқа бактицит себілмек. Площадь обработки составила около 7000 гектар. Оған барлық жағалаудағы аудандар мен Павлодар маңындағы ауылдар кіреді. Бұл алаңға 3 күн бойы дезинсекция жүргізу жоспарланған. Ұшу техникасының ізімен қансарғыштар мен күреске ранцтық бүріккіштері бар жұмысшылар да шығады. Дер нәсілді сапалы жою үшін қол жетімділігі қиын жерлер қолмен өңделеді. Бұл ұшақтар өте алмайтын бұталар мен ағаштардың өсінділері. Осы жылы мердігер компания мен биологтар аймақта масалар мен мүк популяциясын 80% азайтуды жоспарлауда. Мамандардың айтуынша, маса мен шыбын шіркейдің дер нәсілдеріне қарсы бацилус препараты өте тиімді. Ол басқа жануарға зиян келтірмейді, дер нәсілдерді ғана улайтын көрінеді. Ертіс развивается на пойму. Ертісте судың температурасы су көлемінің көп болуына байланысты күрт өзгермейді. Бірақ ол таяз суларға ауысқанда және жайылымға құйылғанда жұмыртқаның дер нәсілдің жетілген дарақтардың дамуы үшін температура неғұрлым қолайлы болады. Осы үш тәулік ішінде біз авиациямен қажетті өңдеудің барлық көлемін жабуды жоспарлап отырмыз. Дезинсекциялық жұмыстардың басым бөлігі таңғы уақыттарда жүргізіледі. Себебі бұл кезеңде желдің лебі қатты бола қоймайды, дейді мамандар. Биылғы жылы бактицит суспенсия түрінде емес, ұнтақ түрінде сатып алынған. Оны өңдеу алдында препарат ерітіледі, содан кейін ғана пайдаланылады. Порошок мы будем разбавлять непосредственно на местах. Өзіміз еріткен препаратты қолдану дезинсекциямыздың тиімділігін арттырады деп ойлаймын. Оған қоса ұшақтардан басқа дезинсекцияға баржалар қосылады. Судағы қорғаныс тосқауылын 4 кемеде қамтамасыз ететін болады. Ғылыми сүйемелдеу тобы дер нәсілдерге қарсы өңдеу үшін ең жоғары көрсеткіштері бар оңтайлы орындарды таңдайды. Қай жерде бактицитпен өңдеу керек екендігін ұшақтар планшеттерден қарайды. Бұдан бөлек болжам бойынша шіркейлерді аулау жұмыстары мамыр айының 10-ы мен 12-сі аралығында жүргізіледі. Зұлқарнай Ермұратұлы, Ертіс ақпарат.